Эфирда адамнар уақыты исәмісіз. Біз 4 ялдан, небары 3 іш күнінден тұрған атаның ең мүхим оқиғаларын сізге жеткірігі әзір. Студияда Айзат Шаймарданов бүгін шығарылышта. Халықны бірлештірген де, бәхәсләштірген де өзара салым. Бұйыл анан нәрсе күтесі? Міне 5 йыллық референдум ұздырған затыратына жейсан, наверное, 1 километр жыл саларға жете ол. Милли ұзаң тәрбиелеу әтиеніден башлана. Мин татарша сөйлешмемнен ничек құтылырға? Қызыбызны бұйыл 2-ші гимназияға көшірдік. Міне шул татар мұхиты үшін. Біріншісі һәм иң шояны Яңа Балалар телеканалы зур юлға қозғала. Пассажирлары кімдә, чемоданнарында ни бар? Біз бик ныклап әзірләндік. Бір генә дә ел түгел, ике генә ел түгел, 12 ел. Исеме президент булып калырмы, хуҗага әйләнерме? Атнаның ғәҗәйеп тәкъдимнәре кодакта. Бүйік болу үшін ғадилік тәжіте. Татар жәмәғәтшілігі һәр жері хит булырдай Гүлшат Зәйнәшеваны искә ала. Зәйнәшев жырларыннан торган җыр ул сифат гарантиясе иде. Урам яқты болсын үшін, әйюллар тақыр болсын үшін, өзара салым керек. Республика өзара салым бойынша референдум ұздырырға әзірләне нәқ бір атынадан. 18 ноябрьді өтешек. Бұйыланда барлық районларда қатнаша бұл 844 жерлік деген сөз. Салымның көлемін хәмнені мақсатларда тұтылуын ауыл жиынларында халық қалейтін. Ешін өзен районының Оқ-Егіт ауылы қозыннан 105 шақырым ирақлықта енешеді. Чувашия Республикасы еллар дауымында бұл ауылда түп проблема юл бола. Ауылға келуін келелер, лекен өте тұрған болмай. Солым ақшасын нәрсеге тұтарға деген сұрауға қолықның жауабы бір бола. Урам жолы зиратқа тоба алып бара. Шоны үшінді біз біріншіден деп, өміне шул йоққа солық деп. Оқиғытта бешер есім жиялар, жүнкі ел салу қиметлі үш мұнда тош ел қоқын сонайлар қазір квадрат метрі 1400 сум. Біздің нешекте бәйтемді түлеме үшілер соны бік ос. Мәселен, юнчолында бар тек 2 кішігіне оқша топшырман. Чүнкі олар өзләрі пропискада болса да, біз оларның қоя ешегендерін білмейміз. Ауыл программада 5 ел қатнаша шуңай есімлікті башқа ішілер де көріне башлы. Бейк ватан соғышында халяк болушылар үшін хайкел түзіп қойғанлар ауыл ортасында күпір түзіктендіріле капримон 600 мүн сумға түші. Халық білен ішілі білелер ме, әлі оқшасын мақсатшан тұтқанға ма 500 сумны актив тапшыралар екен. Өзіміз қол көтеребізінде. Ең мұхимы башқарылған іш бар енді? Әне жылдар көрінен дегі дауында, жылдар, жылдар. Оқиғытқа тоғын 2 ауыл күрі, ол Бақыршы білен, Юынши біріншісінде юл салалар, 2-ші ауылда уникал проектқа тоқталалар. Юыншының өзара салым ақшаларына балалар майданшығы барлыққа келешек, ол 149 мүнгі әтші. Тоған, онары сұн күмда ойны тұрғанны, онары сұн ұтырғышлар бұла. Күрші күгіш жерлі өз ідарасына кірген Ойдар ауылында да юллар тоқыр қазір екуранын тоштырған бұл участок қорқынышлар есімлігінде түгіл. Бұйылғы сізінің салынды, мұның 246 метр, бұл төбәлге айткенде 1 метрі 1000 жарым есәбінден, есәбіне. Шолай ұйық біздің мұнда көпір салынды. Пайдасын көре біздің әттағанда көбірек көресі, өзі біздіңға қадар, тей бошына қадар барсын. Жыл сайын, нешек деп әйтем, не үшін орттырабыз, біз оның көлемінен, юлларының көп мысалынуынан келебетенде, көбірек жиған сайын, көбірек кірайынды олақша. Гидрант шауылға да түсіздік, міне, бірісі Ойдар ауылында. Біздің, өзі біздің пожарный машина бар. Қолық, өзілері оқша жей бішеді, біремісін. Әбі көрші Туғай ауылына елте тұрған ел екі ауыл арасындағы бір шақырым әфеттен соң тош ел башлана, оны бұйыл түшілер. Көгеш ауылынан Туғай ауылына таған километр 200 метр жыл саласы бар. Бұл, конечно, біз ойлайбыз программа, дәулет программасына кіртіп, келесі елда іштәндір деп. Закон бойынша өзара салым ақшасына юлны ауыл ішіне ғына сала алалар, оннан шетке шығарға ярамай. Мұндай баш-баштақлық ішіні бұзмасын үшін республика программасына кіртмекшілер. Магазин келер еш ол вақытта. Оннары ошығы жерде машинары келер еді. Ойбаш жерлі өзілер әсіне 6 ауыл кірі ұзған елғы референдумда үшер үсім ақша жиырға деген қорар қабыл етелі башқарасы үшіні қолық өзі кенешіләші белгілі мәселен Қоракөл ауылында өзір асолым ақшаларыны бұйыл зиратқа яңа құйма тұтқанлар. 7000 ақшаға біз алдық материалдар зират әйленесін. Әйлендіріп оларға материалдар алдық. Ол кішісі өзі шуан ниетті дейінді. Өзер асолымны Татарстанда 2013 елдан жия башылар бәйесі 100 сумнан баштына үнкіп жиушылар 2000 сум тапшыра. Тек мұндайлар бір екігіні ауыл солымнан қанағат болмаған оқша тапшырудан баш тартушылар да бар. Алты жеті кішіге пропискада тұралар. Олар, конечно, кішкене әсі де бар, шәрде де тұралар. Олар ұрамына кірдік түгі міне. Ол кіші, конечно, қанағат түгіл ол.
ул референдумны ни өчен ел сайын ясыйлар икән, мин шуңа гына гаҗәпсенәм. Менә 5 еллык референдум уздырган затратны җыйсаң, наверное, 1 километр юл салырга җитә ул. Бәхәсләшәләр дә берәүләр юл, икенчеләр зират кыймасы, өченчеләр шишмәне төзекләндерүне таләп итә, эш финанс системасы ачык булган урыннарда җиңел бара, барлык килешүләрне интернет аша күзәтеп бару мөмкинлеге, эшләрне бардык тендер аша уздырып кына башкару. Шул рәвешле республика халкы 5 елда 806 миллион сум акча җыя, бюджет 3 миллиард бу үзе айрым бер программа булырлык сумма. 18 ноябрь көнне үзара салым буенча референдум сайлау участокларында узачак Кугыш авылында ул, мәсәлән, әлеге мәдәният йортында. Инде бүген халык белән актив рәвештә эш алып барыла, җирле үз идарә вәкилләре урыннарга чыга, халык белән фикерләшә, шунысында әйтергә кирәк, менә шушындай мәдәният йорты залларында референдум узачак Кугыш авылында исә көн дәвамында барлыгы 482 кеше бирергә килеп тавыш бирергә тиеш. Халык арасында агарту эшләре алып барабыз. Менә ни өчен, нәрсә өчен тотыла менә бу елгы җыелыша акча дигән сорау. Татарстанда бердәм референдум 844 авыл һәм 17 шәһәр җирлекләрендә узачак киләсе елгы эш планын үзара салым акчаларына мохтаҗ булган объектларны билгеләделәр. 1645 сайлау участогы иртәнге 8-дән кичке 8-гә кадәр ачык булачак. Нияз Рахман, Марат Зайдуллин, Ренат Сафин, Яңа гасыр каналы. Көбірек еллардан тұрса да, отна оқиғаларға ескеткеш бой еді. Шілікле сәфәрлер, ашылышлар, сөйлешулер. Хәзір оларыны көзден кешірек. Оннан давам еттіріріз. Рустам Минханов Томска аш сәфәре вақтында жерле татарлар белән очрашты. Үз вокаль хореография коллективын яшьләр клубына оештырганнар. Татар телен һәм традицияларын өйрәнү буенча төрле түгәрәкләр эшләй. Ә Татарстан белән элемтәдә тору өчен ана теле интернет программасы ТНВ планета халыгара татар каналы Татар иле социаль челтәре эшләй. Президент татар мәдәнияты үзәгенең 25 еллыгына багышланган концертта мәртәбәле кунак иде. Митимир Шаймиев, атаклы балет дөешесе Рудольф Нуриевка багышланган хайкәл ачу тантанасында катнашты. Бронза сын Россиядә әлегә бердәнбер шундый истәлек. Сәламләү сүзләрен автор да җиткерде. Ачылышка Зураб Церетели Татарстан дәүләт киңәшчесе белән бергә килгән иде. Фәрит Мөхәммәтшин бердәм Россия партиясының Казандагы җирле бүлекчәләренең эшчәнлегенә багышланган конференциядә катнашты. Караган мәсьәләләр төрле, әйтик, Татарстанда пенсия алды яшендәге гражданнар өчен барлык ташламаларда сакланачагын әйттеләр. Бюджетта моның өчен инде 9 миллиард сум акча салынган. Алексей Песошин Siemens оешмасы президенты Александр Либеров белән күреште. Татарстанда энергетика, нефть, газ эшкәртү һәм нефть химиясе тармакларында зур проектлар тормышка ашырыла. 2014 елдан Siemens һәм Таиф оешмалары тыгыз элемтәдә торалар. Ил сөремет өчен Казанга килгән 3 миллионынча турист өчен экскурсия уздырды. Әлеге мәртәбәгә Мәскәү кызы Дария Чепур лаек. Ул 94 шәһәрдәге көндәш арасында акциядә җиңеп чыга. Дария өчен башкала буенча 2 көнлек сәфәр каралган, бүләк тә бар. У вас друг Владимир из Казани, чтобы вы создали семью, приезжали к нам, были счастливы, и чтобы ваша чаша семейная была полна счастья, здоровья. Бүгін президент Рустам Минниханов Таиф компаниялары төркеме башлығы Альбер Шихабеддиновқа мақтау ордені тапшырды. Ол Россияның дәулет бүлегі. Аны беру турындағы указға Владимир Путин әлі августа қол қойған еді. Һәм менә бүгін Альбер Шихабеддиновтың дүшәмбе туған күні бүлегіңа келе берішті. Орденом почета награжден генеральный директор акционерного общества Таиф Шигабудинов Альберт Ташахович. Бу югары дәрәҗәдәге бүләк беренче чиратта тәҗрибәле җитәкченең тырышлыгын, талантын бәяләү. Икенчедән ул җитәкләгән компанияларның республика икътисадына керткән өлешен ассызыклау. Сезне бүгенге зур бүләк белән чын күңелдән котлыйбыз. Исәнлек саулык үзегезгә. Менә җегетләр белән бергә, коллегалар белән бергә киләчәктә әле эшлисе эшебез тагын да күбрәк. Шуңа күрә бу ахыргы орден булмасын, алдара күп бүләкләр булсын. Действительно, за этой наградой огромный, тяжелый, иногда на пределе человеческих возможностей высокопрофессиональный труд не только моих коллег, не только 45-тысячного коллектива нашей команды, а всей команды нашей республики, нашего президента. Иктисадтан рухи ихтияҗларга күчәбез. Татар дөньясында шундый ихтияҗларның берсе ул татар телендә эшләүче балалар телеканалы иде. Килде ул көн. Дүшәмбедән әле сабый гына булган Шаян ТВ олы юлга кузгала. Татар халкы сораган, президент Рустам Минниханов фатиха биргән проект бу.
Азыр милет балаларын экранарионы жиып, тәрбиелеуші де, үйретуші де, сәлетлерін де оштыруші ойрым телеканал бар. Юзден ордық тапшыру, дистелеген хызметкер, тәулік бойын. Балалар үшін мақсус жасалған түшірілген контент инде Республики Иштимағы Советы ашауызды. Милет алдында тұрған зур мақсатқа юз тұтып, ішкі алынушы кішкене хызметтешлері бізге. Айгел Бадрединова, хайырлы юл тіледі. Сәлем, дұслар! Сәлем, сәлем! Телеканалның түп нәни геройлары Шоян белән Биби нинди тарихи вакыйга башында торуларын үз кешкене аңлаячак. Әлегә тырышып Шоян ТВ-ның беренче программаларын ясыйлар. Һәм моннан ихлас балаларча тәм таба. Шоян ролен башкаручы Илдар Гыниятов. Чөнки ул Шояра. Анда чөнки ул Бибине иногда хотите. Анда Биби иногда аңа китап белән баш касуга. Бер тапкыр гына аның башына китап белән суктым, чөнки ул сценарий өчен булды. Тормышта мин Шоян Биби кебек. Кой вакыт Шоян? Кой вакыт җитди дә булырга кирәк Шоян ТВ авторларына. Алар зур поездның йөртүчеләре, чемоданнарындагы төп байлык татар теле. Мәликә Мотыгулина 4 яшьтә ТНВ-га килгәндә аны бөтенләй белмәгән, хәзер саф татарча сөйләшә. Мотивация дип әйтим. Эшләргә, үзеңне үстерергә, ниндидер яңа бийеклекләргә җитәргә ирешергә. Сәлам малайлар һәм кызлар. Кишки әкиятләр вакыты җитте. Йөздән артык махсус проект, 20 оригиналь уен формасында белем бирүче программа, уен һәм шоу, документаль һәм фәни популяр фильмнар. Шаян ТВ татар теленә өйрәтүче генә түгел, баланы һәр яклап тәрбияләүче дә проект. Шуңа күрә дә контент әзерләүдә катнашырга теләүчеләр күп. Шаян ТВ каналының үз алып баручылары бар. Без алар белән эшлибез, ләкин без башка укучылар, башка балалар белән эшләргә дә һәр вакыт әзер. Иң мөһиме балаларның татар телен белүе. Заман набасы белергә теле иленен. 5 яшьлек Мустафа шулай килә дә Шоянга. Балалар бакчасында ул татарча шигырьләр сөйләп шаккаттыра. Хәзер теле йолдыз. Бүген минем белән Мустафа. Сәлам. Мине анда шакалалар. Мин анда снимаюсь. Бик зур мөмкинлекләр бирә. Беренчедән без бик шатландык. Тәүлек буе эшли башлаячак дигән Шоян шушы информацияны укыгач, балаларны таныштыра башка балалар белән татар телен кабилләштерү. Суык, әгәр аның белән ничек эш итәсен белсәң. Ә менә тавыш яздыру студиясе, алар Шоян ТВ-да 4-тәү. Бу көннәрдә бер дә буш тормыйлар. 5-6 шар сәгать кай вакытта көнне буена сузыла. Менә шушылай тавыш режиссеры ярдәме белән, шулай ук театр артистлары һәм Шоян ТВ каналы хезмәткәрләре ярдәмендә рус мультфильмнары татарчага әйләнә. Чит студияларга карап килгәндә, әлбәттә, менә без татар мультфильм студиясе белән бик тыгыз элемтәдә эшлибез, әйме? Анарысын безнең Сәмрух дигән студия бар. Шулай ук менә Аксу студиясе безнең өчен бик күп кенә балалар ярата торган мультфильмнарны тәрҗемә итәргә ярдәм итәләр. Бу балаларның күңелен ачуга юнәлтелгән проект кына түгел, татар каналлары алдында торган бөек миссия монда да үзәктә. Ул милли телевизион продукт әзерләп, туган телен белеп, күреп һәм сөйләшеп үскән буын тәрбияләү һәм бу күмәк бурыч. Бу каналның максаты бар. Менә читтә эшләгән кешеләр белән бергәләп контентны яхшыртырга. Шуңа күрә без әлбәттә шин контенттан бик кирәк безгә. Телевизион фестиваль үткәреп, менә шул кешеләрне туплап, бергәләп финанс мәсьәләләрендә хәл итеп, организационный мәсьәләләрендә хәл итеп, бергәләп эшләргә шулай кирәк безгә. Зур юлга кузгалыр алдыннан багаждагы контентны тәҗрибәле белгечләр карый һәм тәкъдимнәрен җиткерә. Бу Шоян ТВ-ның иҗтимагый советы утырышы, мәгариф, мәдәният, яшьләр эшләре министрлыклары, федераль университет, Дума, Дәүләт советы депутатлары, язучылар, мөгаллимнәр. Менә монда мин үзем карар идем микән бала булса дип мин шуны бәйләп тордым, мин моны карар идем. Бик зур оптимизм уята сезнең хезмәтегез, ишәт дөш рәвеле башлар. Безнең өметләрнең чиге бетте дип шаярып әйтсәм дә, барыбер шикләре бетмәсә дә, өметләр бик зурайды. Һәм инде менә шушы тапшыруларны карый башлагач, минемчә балалар белән дә сөйләшербез. Презентация да бик шады, мин теге дизайны да бик шады, яшьләр өчен, балалар өчен. Берничә сәгать кенә чыккан вакытта ук мин инде балама әйтеп куям, Шоян ТВ дип, ул инде Шоян Шоян дип көтеп тора. Без кайсын ашып күрсәтәбез, шуның карыйлар. 6 яшьтәге сорый әлбәттә, өстәмә. Ләкин без аңа тәкъдим итәргә тиеш үз милли каналыбызны. Эфирга Шояннар 12 ноябрь көнне кузгала, пассажирлар әзер, тукталышларда көтеп торган тамашачы да. Әлегә Шоян ТВ тәүлек буе Тателеком операторы, интернет челтәрендәге сайт, YouTube, цифрлы мультиплекс аша трансляцияләнәчәк. Айгел Бәдретдинова, Рәмзил Гарипов, Вадим Иларионов, Андрей Сентальцев, Яңа Гасыр каналы.
Яңа телеканалның шынлап та ғойлелері білен қораушыларының бізнің қалібім татар сахифасынан іздерге керектір. Олар милетіні бала көңілінде милли ұзаңны сақлауыны өзіннен башлаған. Бүгін экранда Гәрәевлер ғойлесі. Қызлары Зилеге 13 яш, әтиен есе аны бұйыл татар гимназиясына оқырға көшірі. Ни үшін татар тілінде тәрбие хәм білім беру керек? Қаліплері татар болған үшін. Әтелері қайтышқа тез гіне жіңгел қолдан ғана қимақ езіп алайық әлі. Көп мұ уақыт керек пішірі бітірге? 15-20 минут. Қимақ бәрі тәмін пішіріле. Мен бір уақыт шия тұрты пішіргендім. Оға бек көп уақыт қам көп кеш керек деді. Біз мұна қызыбызны Зилияны кешкенеден кухняға ашсу тересіне тарттық. Әне мен торт пішірем әлі дейсе, пішір қызым пішір деп әйтәй бізімді. Бірде қоршы түшмейбіз. Аның ең мәхімі үйрену бейді. Жиде ел енді Сүйінбеке журналында ішілім, Құқатлар бөлеген жетеклім, Құжабеке рубрикасын әзірлім. Ерім менің тек мен атшы, снабженец таташы тек мен атшы бұла. Ең бірінші болып мен тұрам ғойледі. Ол қой уақыт олтыда, қой уақыт олтыншы ортыда. Шешлерімді торым, түшлерімді жуам, ошырға пішірем, кофелер ясап қоям. Анарсың әтті тұра. Әтті білен кітабыз ол үшке мен мәктепке, обойымға, барыларға, университетке күндізгіне керек. Өмірлерді, оңарда. Шоға күрі ол ұйқы тудырып, ұйқы енді. Мен оңа бұйық қаты күндәші болай бір үшін. Мен өзім екінші гимназияда оқыдым. Өзім де сіңілім де. Бірінші ұлы біз Ильяс мектепке кеткеш, үрт алма біз бұл ауыр болыр деп, біз аны яқындағы өзі біздің ішіл алдындағы мектепке берген едік. Шолай 7-ші класқа қадар барды ол. Лекен бала мектепке шығып кеткен сайын менің жаным сықырайды. Бала шит мұхитке шығып кетті. Ол шит тәрбиені сіңдіре, шит ғадетлерін сіңдіре. 8-ші класта біз оны тәуекелеп Қамірия ханымға барып, біздің ұлымызды 8-ші класқа алды. Ол бек жайлығына оқып кетті. Егіларына бек яқшығына берділер алар. Әзілені біз 1-ші класстан оқытатар мектебіне бердік. 12-ші қызлар гимназиясы. Тәрбие татарша болса да, онда білім беру рус тілінде. Қызыбызды бұл 2-ші гимназияға көшірдік. Не үшін берге болдыңыз? Міне шул татар мұхиты үшін, ең әуел татар мұхиты үшін. Оқытушыларымдай бәтті тіл болғанда алар. Сені бұлышалар, аңламасаң, дәрістерден сен келеп, аңламаған әйбіріні сұрға аласың. Оқушылар мұнда сенің бәні тұз бұлалар. Бірінші күнденік олар менің әліма келеп, менің үсімімі, менің нәрсеблен мен шығырленем деп сұрадылар. Менің яратқан фәнім ол жәмғайет білімі. Біз не бұл кітап бойынша оқыбыз. Менің жәмғайет білімінде президент нәрсеблен шығырлене, депутатлар. Ләкен жәмғайет білімін ерітсем де, менім келешекте болсым келен әу хирург. Хирург ол баш мие білен шығырлене қам нервлар. Баш мие ол бет бек ауыр, күшінің ең ауыр жер. Қам оны білен үшілеу, менім үшін нешектір секрет болып қолы. Қам менім ол секретларына ойшасым келен. Баш мие қар қаракетіне біз баш мие білен ұлап үшілейбіз. Оқырға, қышқырып оқырға бек яратам кешілерім деген, еқлар алдымнан. Балалар қазір бетінде, Мұхаммед Мағзиевна шул қадар аны оқырға көңілі өзі бізге гіл, әлден шетап құрқан, балалар аны бек оқымайлар әлі бұй еште, тәмінде тапмайлар ма. Әркеші Пермяков, рус малайы. Аның шіркеу құшқан есімі Аркадий болғандар енді. Ләкін туғаннан берлі татар ауылында яшегенліктен, ол әркәшіге әйләнген дәй біткен. Қайыр, башқа яқтан да ол нәқ біздің кібік. Русша бір ауыз сөз білмей. Шынки әті әнісі ғымыр бойы татар ауылында ешегенліктен, гіл татар шағына сөйлешелер. Балаларға татар китаплары қазір көп басыла олай ме? Но кеші ештегі балаларға. Әміне қысқа ғына носыфнықын қатырлеткен, шынды қысқа ғына хикейелер, өзлерінің өз ауызлары білен, өз ештешілері нешік сөйле, нешік сөйлеші, мінашыл өз тілі білен, өз вақиғаларын тасвирлаған әсерлер жетмей. Татар тілінің келешегін фақат әйбәткіне көрірге керек. Соқлық, татар тілі бітті деп сөйлешірге ярамай. Нешік әйтесің шулай бұла. Қарабіліне нешік атысың шулай үзәділер бе? Бізге әйтірге керек. Татар тілі еші, татар тілі үсе, татар тілі камилләші, татар тілі яңара. Міне шул ұшырақта, ұшынапты үсешек, камилләшешек, хәм арташақ. Еялар тәсір еттімі, башқа бір әрсебе бар мұатына ғажайып тәғдимлерге бай болды. Айыр үші сәйесетшілер қыздыра дүнияны. Әйдәгіз, атына қадықларын қағид.
исәннәр мисез? Татарда үрмәгән җиргә дә утыртмый дигән әйтем бар. Шамадан тыш хөрмәтне аңлата бу. Гипербола арттыру дияр идең, юк икән, тормыштан алынган. Бу атаны Белоруссия президентының ярдәмчесе үзенең хуҗасын үрмәгән җиргә дә утыртмады. Өстәлдәге шишә белән суны да бер алды, бер куйды. Бер алды, бер куйды. Ахыр шиктә шишә белән стаканны үзара тигезләп куйды. Ярый әле линейка белән үлчәп түгел. Точность, вежливость королей. Социологлар ел сайын дөньядагы иң стресслы һөнәрләрне барлый. Янгын сүндерүче, самолет пилоты, катлаулы операция ясаучылар бер читтә торсын. Менә ул дөньядагы иң тынгысыз вазифа – батька ярдәмчесе булу. Өстәлгә бер тузан бертеге төште икән – беттең. Бу кызның йөрәк тибеше әлеге минутларда күпмедер белмим, әмма аерым ачык әйтә алам. Аңа вредность өчен сөт белән түләргә кирәктер. И Россия, и Беларусь взаимно сушат это молоко, удаляют воду, разбавляем его, то есть добавляя воду, и получается нормализованное молоко. Чужое слово, мэр Москвы. С какой стати мэр, когда тысячу лет ты был градоначальник? Монасы күптәнге видео. Жириновский Россияны шит сүзләрдән чистарту буенча армый-талмый тиртүгә. Бу атнадында яңа мөгез чыгарды. Фермерларны кулак дип атарга тәкъдим итә ул. Әкен күрештә бер-береңә барин, барыня, сударь, сударыня дип эндәшергә чакыра. Барыня ты моя, сударыня ты моя, барыня ты моя, с изюмом. ЛДПР сударе төбәк башлыкларына да исем тапкан. Губернатор яки президент урнына хозяин дип йөртергә тәкъдим итә. Татарчасы хуҗа була торгандыр инде. Бармый бу безгә. Чөнки татарда хуҗа дип президенттан алып, кечкенә генә оешманың директорына кадәр әйтәләр. Хуҗа урынындамы? Хуҗа кайттымы әле? Шулай дип сөйләшә татар. Әлбәттә, һәр хуҗаны Белоруссиядәге кебек өрмәгән җиргә дә утыртмыйлар. Бармый бу безгә, Вольфович. Башка вариантың юкмы соң? Чем не смеетесь-то? Не смешно! Не поняли, да? Это Россия! Үз атамаларыбызны кертү татарлар өчен дә бик актуаль. Соңгы арада Казанда татарча аталган коммерция оешмалары күбәя башлады. Бераз шуларны барладым. Каршы алыгыз, бу реаль исемнәр. Чистарт клининг компаниясе, Апа сервис дигәне дә бар. Аш Казан, бу медицина үзәге түгел, ә кафе. Камыр Батыр, Бәрәкәт авто, Ханбикә, Шиш Биш, монысы да татарчадан микән? Сушилар япон кухнясы. Монда ролларны бура ярмасыннан түрәләрме дисәм, юк икән, исеме генә татарча. Менә шулай, дуслар, Казанда татар брендлары ашу модада хәзер. Һәм менә сезгә десертка Даваника кафесы. Бу сүз авыл халкына бәлки яттыр, әмма шәһәрдә үскән татар кешесе өчен бу иң якын сүзләрнең берсе – Даваника. Попугай мәлә сугу, исеме дә попугай булма. Ой, попугай мәсен? Попугай хармат. Тик кенә тор. Язган җырлары татарның гимны булырлык шәхес, ул сәхнәгә чыгарган шәкертләре. Танылган җырчылар аны Гөл әни дип йөрткән. Быел күренекле шагыйрә Тугай премиясе лауреаты Гөлшат Зайнашева туганга 90 ел. Туган җирем Татарстан, китмә сандугач, бер күрешү, бер гомер. Аның классикага әйләнгән шигырьләренә Рөсәм Яхин, Сара Садыйхова, Мансур Музафаров кебек күренекле композиторлар көй язган. Ә нинди күренекле җырчылар башкарган? Айгөл Бадретдинова аның җырлы мирасын яңартты. Гурур башымны идереп, кул иттеләр бер көнне. Тавышы үзе кебек саф һәм эшкерсез Гөлшат Зайнашева булган сирәк кадрларның берсе бу. Ул архивка караганда җырларында күбрәк яши сыман. Менә аның сүзләренә язылган урманнарда йөрдем җырын Флёра Сулейманова башкара, хушлашмый китәм Хайдар Бигичевтан. Мынысы инде яш буын, әй гитара һәм айырылмагыз хитлары Жыршы Асаф Әлиевнең Гөлшат апа Зайнашева репертуарыннан иң яратканнары. Айырылмагыз, айырылмагыз, булса да сәбәпләре. Бик тормышчан, гади, кешенең йөрәгенә, күңеленә тиз барып җитә. Александр Ключерев көенә салынган Туган җирем Татарстанда шулай җырны республиканың рәсми булмаган гимны дип йөртәләр. Гади, әмма җүн түгел.
Простые, но не примитивные белорусские. Гульшат Зейнешева жерларынан тұрған жер, ол сифат гарантиясы еді. Нәргайды Урал тауларына, интенхетленген жерларының бірсі. Ол бүгін біздің алтын фондыны бізеп тұратырған. Бүтін дүние фанатиксын бізерлік жер ол. Гульшат апа әйте тұрған еді. Жерларда китапшалық болмасқа тиеш. Мәселен, «Хэм», «Ләкин», «Шүнки» кібік, тіркәгішлер, бәйліклер болмасқа тиеш. Шүнки халық жырларында олар йоқ. Құпына шығасың да шындоқ мендер кей туған көрді. Андағы мұна шыл ғадилік, фанилік мұна мұна қалса Гүлшат апаның зорлығы, бүтін байлығы, күмінің байлығы мұна шыл сөздерінде ана. Китмен сандуғаш, бұд миллет тұрында, жербит сандуғаш тұрында түгіл. Өзеліңде қол, сақылар мұнды. Бұнда шәріқ ақылы. Әйтілмеген сөз. Әйтіл, юл арасынан іздеп табырға келді. Өзің оңларға тиісті. Ondan sonra onların boşqaran kişilerini qorağısınız. İlham Şakirov, Əlfiyyə Vızal, məşhur jirçilər. Xəzir gittik uramdan ötüb barandağına jirlər səxnəgə məngən kişilər tüvür. Onlar profesionallar. Yıldız tüge, ay kebəksin. Gülşah Zeynəşova dramaturgiyədə də kub işat etə onun bəxit qışım, Kim Güzel, İrksizdən, Ərim Tamak, Ramay kebək drama xəm komediyələri, Minzələ teatrı xəm boşqa səxnələrdə oynalğan. Ayfi Babay, İlən Davay in popülərlərinin birisi. Spektakl bik uzaq. Barda kub yıllar var bu spektakl. Gülşah bilən biz indi Шу дуслар болып қалдық. Матур сөз білен ғына кішінің көңілін еуатыр, яқшылық кішілер еді. Шуыл яғы білен көңілі кіріп қалған бік егелекілі кіші болып көңілімді сақылына. Бік көп яр жершіларыны, хәм шағырларыны қонаты астына алған шахыз бұла олшыларының бірсі Шәмсия Жиханғирова. 1974 жылда Татарстан китап нәшриятына студент қызны Гүлшат Зайнашева ішке ала. Бұл менің үстімдегі аманат, мен мұны музейға тапшырғаншы, мені телевизор қараушыларға көрсетем. Бұл Гүлшат Зайнашеваның Қазан дәулет педагог институтына оқығандағы практик іші, екінші курста оқығандағы. Дәфтер шынан да уникал, онда Гүлшат Зайнашева язулары. Нинди генә зур исемле шәхес болса да, ул бу дөньядан киткәч, әгәр дә аның исемен күтәрүчеләр булмаса, ул исем ни аяныч күләгәдә кала. Әмма җырлары мәңге яшәр төсле өлкән буын артистлар һәм яшьләр репертуарында. Чөнки сыйфатлы музыкаль әсәрләр алтын фондка керә. Айгөл Бәдретдинова, Алмаз Зыяддинов, Рәмзит Гарипов, Яңа ғасыр каналы. Яңа атаның төп вақиғаларын біз келесі шимбәді ашықларыбыз. Исен сау тұрығыз.